облысы, Ордабасы ауданы, Шұбар ауылы, Дінмұхамед Қонаев атындағы жалпы орта мектептің 2 А сынып оқушысы Нұрбек Айша. Мұқағали Мақатаев. Менің ғасырым. Кірпікке кір жуытпай құнтақтаған, мына өмір, мына дәуір қымбат маған. Бұл ғасыр сірә менің жүрегім ау, тынысын қыбыр етпей тыңдап бағам. Бұл ғасыр менің жүрек сағатымдай, тамыры бірге онымен соғатындай. Амалсыз, абайсызда қалқып кетсем, ғасырым бірге ұйықтап қалатындай. Мына дәуір менікі, мына ғасыр, минут сайын керемет ұлан асыр. Мәңгілікке ғасырың бара жатса, бірге кетпей қалайша тұра аласың? Тыным алмай тыңдаймын сырласыңды, тынысың бағам. Менен не сыр жасырды? Сірә, біздің ұрпаққа қиын болар мәңгілікке жөнелту бұл ғасырды. Біздің ұрпақ сол шақты көрер ме екен? Келер кетер ғасырлар, келер кетер. Өзім жырлап қалайын ғасырымды, келер ұрпақ өзінше